Сіздермен бірге тіс сақшысы бағдарламасы. Ұлт болудың бір емес, бірнеше шарты бар. Соның ең негізгі, ең басты шарты – ұлттық тіл. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 21-ші бабына сәйкес, көрнекі ақпарат мемлекеттік тілде, орыс тілінде, ал қажет болған жағдайда өзге де тілдерде жазылуы тиіс. Барлық жерде қазақша ақпарат жазылған ба? Жазылса, қалай жазылған? Олай болса, бірге тексеріп көрейік. Біз бүгін Алматы қаласында орналасқан Ғазиза сұлулық салонына келдік. Маңдайша екі тілде жазылған, ол әрине дұрыс. Алайда өздеріңіз байқап қарайтын болсаңыздар, сұлулық деген сөздің орнына сұлулылық деген сөз жазылып кеткен екен. Неліктен орфографиялық қате жіберілді? Оны салон әкімшілігінен сұрап көрсек. Это вообще откуда? Для чего? Ну, мы журналисты, YouTube-канал, да? Сулулах салон, где завтра вам слово в лес конец. Она же идет сулулах салон, где разбираются. Да, то что? Там она сулулах, где? Где? Ғазиза салонның әкімгері өзін камераға түсірмеуін өтініп, жауап қайтарудан үзілді кесілді, бас тартты. Түсірлім тобын қуғандай қылып шығарып салды. Қазақ тілінде жазылған аударманы көрсек те, мұқияттылық пен сауаттылық тілге деген құрметтің сақталмағандығын байқадық. Бір айдан кейін қайта тексереміз. Талап ету біздің міндет. Beauty Prof дүкеніне келдік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, атауы тек орыс тілінде жазылған және ағылшын тілінде. Неліктен қазақша жазылмады? Сұрап көрейік. Вы сұрайын деп едік? Вы понимаете на казахском? Да, понимаю. Негізі сіздерде атауларыңыз ағылшын және орыс тілінде жазылған екен, е? Beauty Prof дүкенінің сатушысы қазақша білмеймін, бірақ түсінемін деп жауаптан жалтармақшы болды. Барлық сұрақты дүкен иесіне қоюды өтініп, нөмірін берді. Хабарласып көрдік. Қынжылтатыны дүкен сатушысы да, иесі де қазақша білмейді. Екі аптадан кейін қайта тексереміз. Берілген жауап мынадай. Главное, чтобы получать на казахском было, да, что-то? Да. Ага. Так, но сколько времени нам дают, потому что там тоже сейчас рекламщики это все не быстро сделают? Примерно 2 недели. Ага, хорошо. Ладно, мы решим вопрос, куда нам ставить. Что-то, знаете, рекламщики нам не подсказали, что нельзя, так что нужно будет дукен добавлять.